Бала кезімізде айтатын қаржас омбыдан бұрын болған деп. А вы знаете историю Каржаса? Как она начинается? Я сам татарин, да, но я слыхал, что это здесь вообще еще и до революции. Здесь там типа как республика была какая-то, ну там в основном здесь казахи жили. А после революции здесь, ну как, началось перенаселение. А так действительно это Каржас, это действительно казахи жили. Енді старый не бейіт мына Қаржаста бар. Ең старый, ең первый бейіттері мұнда болған. Енді сосын 12 микрорайонда бейіт тоже болды. Қазақтар. Мынадан кейін мынаған уже қоятын жер де болмады, и жәннаты ар жақтан стройкалар келе жатты, и запретили қоюға. Уже мұнда 30-40 жылдан асты қойылмағанына, кісі қойылмағанына. Атамыздың тарихын айтсақ, ол кісіге 1938 жылы айтады ғой, репрессия пайда болып кеткен. Февральдың 15-і ұсталынады. Артықтың 15-і бір айдың ішінде атуға бұйрады. Соға напыстайды. Он saydı ya Manas'ta Абрида жайды родился в 1876 году на левом берегу Иртыша, Оули Каржас. Четвертый Чукалинскийда тұрды. Бұрын ол школьный болған. Бұрын, ой, айта берсеңіз міне қазір. Біз сосын орыс школына бардық. Школынан барғаннан кейін. Ой, айта берсеңіз міне. Ан жақ, мұн жақта жол жоқ, мына үйлер болған жоқты. Ана жақта үйлер болған жоқ, бүкіл Қаржас болғанда, ой Қаржас болғанда. Үлкен Қаржас болғанда. Омбы уезі кезінде тарихта 3 бірдей Қаржас ауылы болған екен. Оның бірі қазіргі Қазақстан территориясындағы Текелі көлінің жағасындағы Текелі Қаржас екен. Кейбір деректерде жұмысшы деп те атайды бұл ауылды. Ал екінші Қаржас, ол ауыздағы Қаржас, дәл менің артқы жағымда тұрған, өздеріңіз көріп отырсыздар, иә, қаласында жеке сектор. Бұл ең ежелгі қазақтардың қонысы жайлау болған жер. Бұл жерді бұрын Керей ұлының ішіндегі қоғандар мекендеген екен. Ежелгі атауы Бозтөбе. Бұл Қаржас Омбы құрылғанға дейін Ертіс жағалауында болған. Қорасында мал өрген қазақтардың шырайлы жер үшін жиі отыратын мекені болғаны туралы жазылады. Қаржас ауылы Ертістің сол жағалауында орналасқан, ал Омбы оң жағалауында орналасқан. Бұрын екі ортаға қайық арқылы қатынаған. Бұл жерде кәдімгідей жайылым болған, малдар өсірген қазақтар жаңағы самауырды далаға қойып, шайын бие байлап деген сияқты. Баяғыда Достоевский
мына түрмеде отырғанда оны видеосы қарасты. Ол кезде мынандай землянка үйлер ғой. Сонда оградка ештеңе жоқ, забор ештеңе жоқ. И бәрі да каждый үй обязательно самауыр қоятын. Сол кісі, вот этот Достоевский писал, что самовары дымились. Мен сол книганы оқыдым. Ал енді әкеміздің айтуы бойынша, әкем 29 жыл ол кісі енді өз әкесін көрген жоқ, атасын біледі. Атасын 38 жылы алып кеткенде, 39-дағы бала есі кірген, осы омбыға Қаржасқа күзді күні келеді. Атасымен келеді, осы Қаржаста ағайындардың үйінде қонақ болады. Сол атам дейді, өзінің үйін көрсетті дейді, менің үйім болған. Енді ертең заман жөн, бәрі тастаушыл, осында келесің деп, осында кел деп әкеме айтып кеткенде немересін айтып кетті. Өзінің ескі шаңырағын көрсетті, иә? Соның бәрі көрсе, осында келесің, заман жөнер, омбыға келеді. Сосын осы Қаржастан қайық алады да, өзі қайыққа отырып, бер жаққа келіп өтеді да. Рыбачий деген поселок болды, менің ертістің жиегінде. Сонда кісілер бәрі қайық ұстайды. Сол қайықпенен кісілерді неге апарады, жұмысқа апарады. Омск туда, правый берег. Правый берегке жұмысқа апарады. Онда немене сибзавод, лесозавод, пивозавод, бәрі сонда заводтар бәрі ар жақта ертістің жиегінде болды. А бер жақта Қаржас болды. Сол анау жұмыс істеген жерін көрсетеді, ана немересімен. Соны жұмыс істеген жерін көрсетіп, барып жаңағы ана Коноваловпен сөйлесті ғой, сол айтып тұрған мешіт тұр ғой, осы жердегі мешіт қой. Сол мешітке барып намаз оқиды, екеуі намаз оқиды да, казачий базар дейді. Казачий базардың қазақтың базары деген. Енді орыстар казачий деп өздеріне бір орын, негізі қазақтың ет сататын, қазір де қазақ саудагерлер ет сатады. Сол казачий базарға барып қанша адамдармен кездеседі, олармен жолдастармен қонақ болып, сонда қондықта дейді, екінші күні таңертең мына тағы мешітке келдік, тағы да намаз оқыдық дейді, тағы қайыққа отырып, ана Қаржасқа шықтық. Қаржаста қонақ болып, ары қарай Боракова еттік. Сол ақырғы сапарымыз болды дейді. Одан кейін сол анау тыста атамды алып кетті дейді. Содан кейін көрген жоқпыз. Сібір қазақтарының тарихын зерттеуші Шалқарбек Кәрібаев менің артқы жағында тұрған Қаржас ауылы туралы өте қызықты деректер келтіреді. Бұл ауылға бұрын әсіресе Баянауыл, Қарқаралы өңірінен келіп, демалып, қоныстанып, араласып кететін қазақтар өте көп болған. Әкем Баянауылдікі, әкем Павлодардікі, өзім осы Қаржаста туып өскенмін. Ол кісілер Қаржасқа 46 жылы, 45-46 жылы көшіп келген. Баяғыда аштық жылы Қазақстаннан көп кісілер ауып келді ғой. 28-32 жылдары. Аштық болған кезде қазақтардың құтқарылған мекені болды дейді. Қаржас ауылында әсіресе көп осында келіп кеткен дейді. Оның енді негізі, оның бәрі рас, бірақ енді ары қарай тарихты қозғалсақ, бұл жерде енді қазақ ежелден болған. Әсіресе керейлер, осынау біздің төмен жаққа шейін, төмен бар, анау іштейді, ишим жақта солай бар, керейлер тұрған жер. Баяғыда айтатын, 10 аузында Қаржас бар, 10 тиыннан жамбас бар деп. Біздің мына Қаржас аштылық көрген жоқ. Сауда саттықтың ортасы болды, иә? Қазақтардың келетін. Халықша қысымшылық көрген жоқ. Әкеміз, шешеміз келген 28 жылы,
голодовка болды ғой. Вообще мына неде өздері Аштық. туған аштық болған. Олар неден Баянауылдан олар бұрын шешеміз айтатын. Біз мына шешесі Ран Умирлана, әкесі саудагер болған кісі. Сонда мына таудың арасында нелер тұрған екен, мына юрталардың аты не? Менің папкам мысалыға ол осы Қаржасқа күйеу болады. Мам менің, оның папкасы, енді біздің атамыз, әжеміз, олар осыны басынан тұрған. Олар туған жерлері менің дедушкамның, енді нағашы атам, үлкен нағашы атамның туған жерлері Қарағанды облысының Қарқаралинский районынан олар келген. Қарқаралыдан келгендер көп екен, негізі. Иә, сосын екі ағасы кетіп қалған, менің атаммен, сосын кіші інісі қалып қойған. Бірақ кіші інісі сосын кейіннен ол Петропавловскин Қарағуға деген жерге көшіп кетті. Қарағуға дейді. Сонда тұрды, сол жерде сонда сол қалада қайтты. Біздің атамыз осында қалып қойды. Қаржаста болмаған жайма Ол кісілердің арғы аталарын Баянауыл болды. Қаржаста Баянауылына Баянауылдың жалғызғы жайлауы болып тұр ғой, ертістің жағасы, иә? Тегіміз Баян деп көргенсі, Баянауыл деп. Оған тегі болсын. Арғы Баян. Омбының ішінде орналасқан ежелгі қазақ қонысы. Қазақ ауылын ұзақ араладым. Қазір шамамен 60 шақты қазақ үй бар деді. Бірақ орыс, қазақ, татар бәрі араласып кеткен екен. Қала жылдан жылға Қаржасты қысып бара жатқандай көрінді. Көше аралап жүріп, көз алдыңа көшпелі бие байлап, мал жайған. Тіпті оның еркіндігіне ерекше сүйсініп қызыққан Достоевский жырлағандай самаурынның түтін елестейді. Іштей бір қимастық бар. Қаржасқа аштық жылдары Баянауыл мен Қарқаралыдан қазақтар көп келген. Кейін 50-ші жылдары қайта көшіп кеткендері де көп екен. Әжеміз айтқандай, Қаржаста аштық болмаған. Тағы Қаржас репрессия құрбаны, көзі ашық бірнеше тіл білген қоғам қайраткері Ғабдолла Жұмановтың туған жері екенін білдік. Бұл туралы бізге ол кісінің шөбересі Асқар Раисов әңгімелеп берді. Тағы кейбіреулер бұл жерді Алаш қайраткері Қошкек Кемеңгеровтің туған жері деп шатастырады. Жоқ, 3-ші Қаржас туралы алда айтамыз. Ауыл неге Қаржас аталды, ол туралы түрлі нұсқа бар екен. Жаяу Мұса әніне қосатын Шорман бидің екінші баласы Мұса осы Кадин қонысында Омбыда білім алған екен. Шорман би баласы оқыған жылдары осы ауылға жиілеп қоныстанып келіп араласып тұрады екен. Кейіннен Мұсамен бірге ақылдасып осы жерде арнайы жер сатып алады. Кейін өзінің жамағайының туысы Кемеңгермен ақылдасып, бұл жерден ол кісіге жер бөліп береді. Кемеңгер өздеріңіз білесіздер, Қошке Кемеңгердің атасы. Кемеңгер ақсақал бұл жерге
Қаршас руынан шыққан 10 шақты үйді көшіріп әкеледі. Ол кісі бұл жерге көшіріп әкелген жылы Мұсаның, яғни Шорманның үлкен баласының шаңырағында тұңғышы Сәдуақас Мұсаұлы өмірге келеді. Сәдуақас Мұсаұлы тарихта Сәкен аға деген атпен қалған, Кереку өңіріндегі алғашқы қазақ мектептерін ашқан қазақ ақын, бірақ Шорман әулетінен болғандықтан тарихта көп зерттелмей қалған тұлғалардың бірі. Папа у меня с 29-го года. Солбин проработал очень много лет на одном предприятии. И мама у меня тобольская татарка была. Осының әкесі коренной Қаржас, әкесінің әкесі, даже әкесінің әкесі. Осы елде болған кісі. Мы коренные, да, Солбин. Папам, бабушкам и дедушкам Солбин, они коренные. Бабушкам приезжаешь, бабушка вышла замуж за дедушку. Дедушка был очень старый. Ну, в том возрасте, когда бабушкам всего было 16 лет. Қаржас неге Қаржас деп аталды? Бір кәрі адамнан жас әйел алады да, значит, кәрі жас, значит, содан тараған дейді. Қаржас деген сөз кәрі және жас дегеннен тараған дейді. Содан тараған деп. Бір баяғда бір бабушка айтатын. А деду в то время было где-то 28 лет. Вот. Но все равно он не старый, 28 Ну, 28, а бабушка, она всего 16 лет было. И вот она имела 12 мальчишек. Ну, балалар. Да, балалар. И ни одной девчонки не было. Енді қазіргі мәз емес қалған. Көп ертегі бұрынғы кісілер бәрі қайтты. Енді қалған біз міне 47, 42 жыл, уже 42 жылдар почти жоқ та қазір. Кім өтіп? Тетя Зина. Жұпар. Садикте тұрады. Жұпар. Мынау Ол кісі маған құдағи болады. Да, вот уже Бекеш апа. Бекеш. Ага, ой, ничего себе. Мына кісілер маған құда болады. Мен ағашын. Это моя сестренка. Сестренка. Это я. А Жамал Это мен. Міне Жамал. Бөдені вот это она. Да, вот это вот, на 4-й же. Вот это. Сіздің жолдасыңыз ғой. Мен дедім. Жолдасыңыз қай жақтікі? Осы Қаржастікі. Жолдасым менен содан киноға барамыз ғой. Сол киноға енді бертін келе Қаржастыға клуб ашты. 4-й Енисейский, да. Сонда киноға барамыз, сонда познакомились. Любовь, да. Сосын қосылдық. Мен мынаған 19 жас болды, а ему 24 болды. Он 42-го года, мен 47-го года. Он қазақ, да? Қазақ. Толық айтыңызшы, ол кісі коренной қазақ па, келген қазақ па? Ол кісінің дедушкасы Қарқаралы жақтан келген. Әкесінің әкелері. Әкелері мұнда туған осында. Өздері Қарқаралы жақтан. Қаракесек. А здесь что-то свадьба что-то? Это Где-то такая Қайын. фотография есть. Ну, это осындай. Қайын Жамалдың несі. Старые фотографии. Алина, ты чайник поставь. Пой. Жайнап отыр менің ауылым, Алатаудың сол бір бауырым. Туып өстім сенде есейдім, алаулатып жастық жалынын. Жайлауы жасыл жайқалып жатыр, әйгілі Алатауынан. Гүліңдей жайнап асырсап ойнап, еркелеп өскен ауылым. Қайда жүрсің, естен кетпейсің, көңілімді менің толқисың. Бір жалын бар ойда сен жаққан, жүрегімнен мәңгі өшпейтін. Жайлауы жасы
жасыл жайқалып жатыр әйгілім Алатауынан. Гүліңдей жайнап асырсап ойнап еркелеп өскен ауылым. Не жетті осы қызғана тағы балалар бар ма? Жоқ, бір несі бар. Тағы бір қызы бар. Ана 4-тің ба? 5 классы ма? 4-тің ба? Ұмытып та қалдым. Кулич хотите? Кого хочу? Кулич. Заморозила. Кулич. Хочу я кулич. Какой кулич? Ой, о, манго, ты чё? Это орыстардікінде емес. Самогон поставил. Апа неше дейсіз? Жаңа мен сіздің жасыңызды сұрауды ұмытыппын. 78-демін. 78 дейсіз, иә? Осы үйде өзіңіз жалғыз тұрасыз, папа? Балаларым бар ғой, внук. Немерелеріңіз келіп тұрады? Вот мне ограда да екі. Жаңа аграда деген түсінбей отырмын ғой. Ну вот. Конфеты, чайки. Ой. Өзің пісірдің? Серік гербонды болды, мына көресің. Это мы не ходим же. Как бы некогда, и мы уже по возрасту вроде не подходим. 5 әйел балам бар. Ер бала жоқ. Балаларым бәрі оқыды. Үлкен қызым Ханты-Мансийскіде жұмыс істеді. Енді қазір осында көшіп келді, осында тұрады. Екінші қызым Ташкентте тұрады. Үшінші қызым осы Азов районында сонда тұрмыста. 2 баласы бар, жолдасы бар. 4-ші қызым осы Амурда тұрады, городта. Ол тоже жұмыс істейді, бухгалтер болып істейді. 5-ші қызым осы Аградада өзіммен бірге тұрады. 10 немерем бар, 2-2-ден бәрінен. 7 правнугым бар. Қойда, тамақ. Внучка чушь. А внучка қайда? Үйге oldu. Вкусно, только сахара мало. Вкусный? Вкусно. Но Алла не берсе қайырменен берсін. Сіздің жолыңыз ашық болсын. Әумин, апа. Аманшылық. Мына соғыс бәрі бітіп, бәріміз бір халық сияқты болайық. Апа, өзіңіз ауырмаңыз. Әрқашан үстіп келіп біз түсіріп 80-ге жетіңіз, жасқа, одан асыңыз. асыңыз. За себя и за того парня, за Аташку. За себя и за того парня, да. Апамызды еркелетіп бәрі Донай апа дейді екен. 80-ге жақындаған Донай апаның шайын ішіп, батасын алып, бірақ қоштаспадық. Ондағы ойымыз тағы оралатынымызды сездім. Өйткені ауылдың ең үлкені, әрі үлкендерден қалған әңгімені бізге жеткізген бірден бір осы Донай апа болды. Ал Розапам Қаржастың келіні болса да, атам айтқан деп біраз әңгіменің басын қайырды және бүкіл Қаржас ауылын менімен бірге аралады. Дегенмен ертесі таңертең ерте Розапама бармастан бұрын ескі зиратқа қарай жол тарттым. Бұл жаққа мені омбының тағы бір белсенді қазағы Махаббат аға әкеп тастады. Қаржас ауылы енді бір 5 жылда алып, үйлерге айналып қалаға сіңіп кететіні анық. Бірақ ескі зиратты қорғап қалу барша амалымыз дейді Махаббат аға. Өйткені зират қазір қараусыз қалғаны соншалық, бұл жерде иттер де мекендеп алған екен. Мына жаққа жақындайын десем, мына иттер бос па, білмей тұрғаным негізі. Жаңбыр да жауайын деп тұр. Мен мына жақты көрейін дегенмін. Мына мұсылман зиратында. Мына жақтың бәрі гараж екен. Содан кейін иттер аралап жүр. Мына ит бос екен. Мынау мені қауып алуы мүмкін. Мына бір ит.
па, 2 ит па? Қазір көрейік. Және мына жерде 2 ит екен. 2 ит. Анау бір осы жерде жататын иттер екен. Біраз үрді қойды олар. Аға, мына жерде зират бар ғой, мұсылмандардың зираты. Например, сол бұрын қандай болды? Сіздер балала кездеріңізде. Оның ішіне кіруші ме, есігі жабық бе? Мысалы, қазір ол ашық, ішінен адамдар жүреді екен. Тогда еще какая была вот этот зират? Я как помню, там какое-то уважение было. Честно признаться. Врать не буду. Ну, там было как-то ухожено. Қазір енді ешкім, онда ешкім қоймағасын, қазір уход жоқ. Ну, орындары бар, бейіттердің орындары бар. Бұрын орлайды ғой. Со бер жағында орлары бар, ар жағында жоқ. Кімдер бар бұрынғы ескі үлкен адамдардан, мүмкін халықтың адамы болған, танымал адамдардан бар ма? Би болған деген сияқты, олардан хабарыңыз бар ма? Ой, одан хабар жоқ, но Қарғастың вообще түгел бәрі осы бейітке қойылды. Ну, это старое кладбище, зираты. Это даже, может, эти даже родственников их нет уже, которые здесь проживают. Может, переехали куда-то. Ну, порой, когда проходишь, там какие-то, ну, след булада возле зиратын басында. Ну, вспоминают, может, приходят. Ну, а в основном приходят старики. Молодежи нет. Дәл қазір мен Қаржастағы ең ескі зираттамын. Өздеріңіз көргендей, бұл зират қазір көбісінің тақтайшалары жоқ, үйінділері жермен бірдей болып бара жатқан зират. Ең алғаш Қаржас ауылы құрылғаннан кейін сол ауылдың көп адамдары осы жерде жерленген деп кеше апамыз айтты. Осындай 1-2-3 зираттар ғана қапты, сырты қоршалған. Ол жерде және кімнің адрес жазылғаны да белгісіз, тек қана мұсылман зират екенін айдан тануға болады. Мен расын айтсам, зиратқа жалғыз барудан қатты қорқамын. Бірақ омбыға арнайы келген соң бұл зиратты көру, түсіру басты жоспарым болды. Бұл жер тарихи орын болған соң ба ешқандай қорқыныш болмады. Дегенмен соңында стендап жазып отырғанымда жүрегім тоқтап қала жаздады. Вы меня напугали. Мы находимся на левом берегу Иртыша, города Омска, у аула Каржас. Слева от меня, справа для вас, это зират, о котором мы речь говорили, который мы хотим сохранить и сохранить следующим образом, установить мемориальный комплекс погибшим, вернее умершим от ран в омских госпиталях. Справа от меня, вот за моей спиной, находится сам аул. Слева, справа от меня, вот, мы видим, что идет автодорога. И рано или поздно, вот, согласно... Здесь закрыли, да? Да, она пока закрыта, вот, но в будущем планируется большая трасса, которая соединит 2 моста. В том числе вот это на метромост идет дорога. И мы же видим, что дорога будет проходить через аул Каржас. Вот. То есть лет через 30, 40, может быть 50, я не знаю, частный сектор снесутся. Это получается самой тоже как бы центр или это самый... Нет, это центр Левобережья. Вот. Центр Здесь очень дорогая земля. Вот. И аул-то мы не сможем Каржас для потомков сохранить, но святой долг, наша обязанность зират сохранить. Ну, в ауле в основном живет казахи, да? Да, в основном казахтар здесь живут. Вот я хотел показать вот примерный проект. Это 2 проекта, которые мы планируем реализовать. Но на самом деле их много, несколько проектов. В виде юрты, шанрак. Вот
вход, юрту. Но это все будет из камня. Проект очень дорогой, дорогостоящий. Вот. Но мы идем и реализуем. В каком процессе Мы проект? находим в самом начале пути, в самом начале. Это долгий процесс, это вопрос возможно, 5-10 лет, я не знаю. Но он идет, он медленно, но идет. Әкеміз, конечно, соғысқа барып ауырды. Мені жақсы өсірді біздің шешеміз. Соғыстан келді аман есен да? Да, Берлинға шекені жетті. Берлинден келді, 58 қайтып кетті. Гастрит болды. Қайда жерленді ол кісі? Ол жерленді, бізде қараса үлкен зират болған, сонда болды. Мына ескі зиратты айтасыз ба? Одан басқа ма? Ескі зират. Мына ненің артында болды, мына жолдың артында дөкөй зират болды қазақтың. 12 микрорайон жақта. Да. Одан перезахоронить шешем. Менің мына жерде бәрі застройка болады ғой деп, перезахоронить етіп Бейбатырға апарып қойды өзі. Өзіне орнын қойды, қалдырды. А мына Қаржастың қасындағы зиратта ешқандай туыстарыңыз, папаңыз, әкеңіз о жерге жерленген жоқ, иә? Мына ескі зиратқа. Ескі зиратта енді туған туысқандарымыз болды. Соны айтыңызшы, апа. Мен білмеймін қайсысы кім екен. Қай жыл қайтыс болған адамдар жерленген осы зиратқа, мысалы? Айта алмаймын, не знаю мен. Ауылдағы үлкен әжелерімізбен сұхбаттасқан кезде ол кісілер бұл зиратқа кімдердің жерленгендерін білмейді. Яғни Қаржас ауылының ең ескі қазақ қонысының бірі болған. Дәлелі ауылдың үлкен қариялары да өмірден өткен екен. Олардың басым көпшілігі осы жақын маңдағы 50-60 шақырым жердегі қазақ зираттарына жерленген екен. Жалпы омбының маңайында бұрын өте көп қазақ ауылдары болды. Қазір олардың саны 50-60 болуы мүмкін шамамен. Дегенмен бұл қазақ ауылдарының бар болғандығы білдіретін ескі молалар, зираттар өте көп. Енді аға, мына Қаржастағы зират бұл примерно қай кезде жерленген адамдар, одан хабарыңыз бар ма? Ол кісіні енді жаңа Коноваловтан біз сұрау керек еді. Зират туралы ма? Иә, зират туралы. Ол кісінің айтуы бойынша бұл жердің археологтар раскопка істегенде 500 жылдан асады дейді. 1000 жылға шейін неткен сүйектер шықты деп осы айтады. Жасаған ғой, иә? Зерттеу. Иә, зерттеу жасаған ба археологтар. Здесь живете? 77-го года? А тогда Каржас был каким? Эти дома держали наши старики, которые сюда переехали. Каржас, да? Казахи здесь жили? Почему здесь все наши живут, и татары, Какие? и казахи, Какие? И татари, и казахи, и русские, да? Ну, здесь большинство русские живут. И татары с казахами. Все перемешаны. Такого нет. А эти дома заброшены. Старики ушли, а молодежь в благоустройстве квартиры снимают. Здесь не хочешь жить, да? Да, не хотят. Ну. Под снос идет, получается, аул. Ну, говорят, да? Так. Я как сюда переехал, 77-го года, все время под снос. Ну, это же исторический этот район, вот этот я имею в виду. Да, Каржас, да? Да. А вы знаете историю Каржаса? Как она начинается? Я сам татарин, да. Ну, я слыхал, что это здесь вообще еще и до революции. Здесь там типа как республика была какая-то. Ну, там в основном здесь казахи жили. А после революции здесь, ну, как началось перенаселение. Ну, все это такое ерунда. А так действительно это Каржас, это действительно
сказать. А название откуда, вы не знаете, да? Это у нас же есть такое ру, вы знаете, да? Қыпшақ, керей, это, Білемін, да. білемін, Сіз білемін. қазақша сөйлейсіз бе? Қазақша. Ойбой. Аға сізден сұхбат алсам ше, бола ма? Онда микрофон қосып дұрыстап алайын. Сөзім таза болсын. Как его? Ты мне говорил? Кире. О, керейсіз бе? Отец и Кире. Кстати говоря, вы, кстати, подошли. У меня сегодня юбилей. Да? У меня только сын пришел. Поздравляю. Ему 60 лет. Поздравляю, поздравляю. Аға, если сізде или орындық жоқ па, кішкене мына жерге отырып алып айтсаңыз, потому что жел болмайды да, дауысыңыз таза болады прям сен. Кейде үйге кіресіз бе? Или кірейін. Кейде үй емес, күшті үй бұл мен үшін аға. Кірейін. Тіпті жақсы. Сейчас, мен симай атыр. Ой, рахмет. Саламатсыз. А почему Рахмет? А как надо сказать? А всегда говорят Рахмат. Рахмат? Я вот слово спрашиваю у узбеков, киргизов. Я говорю, вот казахтар айтат Рахмет. Он говорит, такого слова нет. Всегда был Рахмат. Он говорит, казахтар говорит, айтат Рахмет. Слово Рахмат всегда было. Ол жағын мен білемін. Өңіздің орнына тұрсаңыз балаңыздың. Иә, солай. Осылай ма? Солай отырыңыз қазір. Осы қазақтармен бір диалекттері бар ғой. Бар. Қазақшаны қалай үйрендіңіз? Мен қазақтармен бірге өстім. А мен Пошбайда өстім. Кабулда родился. Казахский район. Қазақтармен бірге өстім. Сол жағынан қазақтың тілін білемін. Татарша ұмыт қалдым. Өзіңіз татарсыз бірақ. Татармын. Қазақша ән айта аласыз ба? Ұмытып барам, даже қазақша қазір. Ыңғай орыстар кетті. Молодые казахи даже не знают вот здесь. Қазақша, иә? Қазақша білмейді. Ұмытып қалды бүкілі. Ал сіз қазақшаңыз сақтағансыз, қараңыз. Әлі сөйлей аласыз жақсы. Жақсы. Қазір қазақша сөйлесетін адамдар бар ма? Мысалы, қазақтармен кездескен кезде олармен Менмен жақсы бар, бүкілі бар. сөйлеседі, иә? Сөйлеседі қазақша. Осы қаржастың ішіндегі адамдармен араласасыз. Да, араласам. Сіз келген кезде 12 жаста мынау этаж көп қабатты үйлер болған бе еді? Жоқ, істеме болған жоқ. Қандай болды? Ауылдың шеттері, мал болды ма? Мұнда біз келгенде поле засеяно было всегда. Вот сейчас микрорайон стоит, всегда здесь было поле. Чукреевка была деревня. А так все было поле кругом. Мұнда мал ұстап, стадо коров ходило. Я сам даже пастухом был одно время. Пас местных скот. Шешеміз біздің қой ұстады, сиыр ұстады. Мал менен күн көрді, мал ұстады. Шөп шабат тоже ана тоғайдан шөп шабатын. Ат қора болды. Ат қорада болғанда біздің шешеміз нені биені сауып, піспеге. Пісетін да? Да. Сабаға пісетін, иә? Ой, ол кезде жақсы болды. Тұрмыз вообще біз... Апа, шағынатын кездеріңіз бар ма? Сол жас кезіңізде, мысалы, бала кезіңізде? Ой, ол уақыт Жас кезді шіркін уақыт болды ғой. Онда орыстар жоқ қой. Біз онда отдельно тұрдық, мына колонканың бастап, ан жағы қаржас болды ғой. Бөк соғып, тезектерді кептіріп,
И сонда шешелерimiz не қояды? Кто ет, кто каша варит етеді, сонда қолымыз жоқса сөйтіп деп ойламаймыз. Соны жейміз қасықпенен. Ой, ала, надо же такое время. Помощь болды, да? Бір-бірімізге помощьтап жүрдік қой. Онда жас жігіттер енді ташкарбамен тасиды бөқты. Олы неменен атпенен оңдап тұрып нетеді. Каждыйында ат болды. Жақсы жаманды көрген жоқпыз вообще былай. Ұйымды тұрдық, ұйымда. Это қазір міне отдельно жабынып отырамыз. Біреу кіріп кетеді деп жаулар. Вот перед нами это пойма реки Иртыш. Мой друг Куаныш, он сам родом отсюда, Куаныш Илитай, в ауле Каржас родился. Он сам рассказывал в детстве, это где-то начало 80-х, 90-х годах. Он говорит, здесь этих домов не было, это скот пасли. Получается, аға мына үйлер примерно жаңадан частный сектор болса да жаңадан салынған, я? Или здесь есть старые дома, которые... Да, есть. Старые дома есть, но это надо ходить, искать, разговаривать. Я здесь редко бываю. Я живу на другом берегу Иртыша и в благоустроенной квартире. Осы үйге менің әкем алды. 50-й год болды, наверное, осы үйге. 50-й, ну, после войны, наверное, походу, поставили. Орыстар келді, мына астыға. Нижний Каржас называется. Вот сол жағынан білемін. Мен домовой книжканы қарайды, ну, видно там. Это 55-го или 57-го года постройка. Верхний Каржас ол қазақтар көп болды. Ну, потом кетіп, қашып, кетіп, или білмеймін, ну, как переселение. Енді бәрі Қаржаста тұрғанда жағдай былай болып кетті. Мынау Қаржасымен бере ғой, әр жағында. Мынау судың ар жағында ғана тұрсайды. Судың ар жағында, сол енді төңкеріс болғаннан кейін, революциядан кейін олар мына неге көшір. Ең бірінші бізде осы жерде Қызылту бар. Қызылту ауданында өндіріс деген жер бар. Соның жанында жұмысшы деген Теке деген көл бар. Текенің барасы. Сонда бұл кісі көшіп келеді. Осы Ғабдулла Қуатамыз семьясын алды, көшіп келеді. Себебі мына жерде темір жол осы жерден өтті. Анау Белочехи дейді, интервенты, бәрі Колчактың адамдары бәрі түсетті. Ең бірінші қырып жойып, Қаржасты алсамдайды. Да, бұрында мен естідім. Ол жағын білмеймін, кісілер айтады мұнда тұрған шалдар. Мұнда қазақтар тұрды деп. Потом после революции сол жағынан орыстар бүкілі келді сол жағынан. Революция болғанда, мен сізге айтайын, олар анау қашып келеді. Россияның әр жағынан западтан бұлай қашып келеді. Бәлден шолын солдаттар, олар ағаш. Олар ан жақтан қашып келеді. Оларда қару күшті, мылтықтары барып, тамақ жоқ. Мынау мүнжеде бай ауыл қазақтар мүнжеде жүрудің жайын жүрген малдардың бәрін тартылып, өздерінің еткен қарсылыққа сөздерді артып, істеген істейді. Бұл 19 жылда енді атамыз Әбілжан дейді. Абдулланың Абиданның баласы Әбілжан. Ол кісі жазған, ол кісі мынау Учительский семинарияны бітірген, мұғалім өтістеген. Ауылдарда мұғалім өтірген. Ол кісі 33 жыл қайтады сол. Текелі Қаржасқа. Ол кісі баласы қайтқаннан кейін, батамыз шәрбеті жоқ, бізде шақыр ауданында ағайындар бәші. Қаржастан 12 жыл одан сонда кетеді. 30 жыл кетеді, 38 жыл соңынан айдалып кетеді. Үлкен аталарыңыз туралы білесіз бе?
Мен атам үлкен біреуін ғана білем, осында 37 жылы осында алып келіп, осындан жоғалып кетті ғой. Кім деген кісі? Нұрка дейтін. Фамилиясы бар ма, әкесінің аты? О кезде 37 жылы анда-мында жазады. Кете барған әкем, бұл атамыз. Осы омбының шетіне кетті. Абдулла. Молтак. Лотам. Ал енді оның баласы біздің енді атамыз. Бұл кісі енді ақын болған, өлең жазған адам. Осы алаш дәптерінде айдалардың алдында ұсталғанда үйге келгенде онда жазған өлеңдері сол тарих сонда болды. Алаш дәптерінің Алаш дәптерінің ішінде. Иә, соны енді мына кімдер келгенде, НКВД-шіліктер келгенде үстен сұрайды, мынаны мен оқырамын ба, енді арабша жазды. Құран үйге тастай беріңізші деп, соны бір 5-6 фотолары бар сол кезде түскен. Соны барын мына тетрадпен үйге тастайды. Алаш дәптері қазір қайда сонда? Кітап болып шықты ғой? Кітап болып шықты, осы Дихан Хамзабекұлы, Қайырбек арқылы. Менің Бурабайда ағам тұрады. Қиылбы саласында қызмет істеді. Сол тетрадты Қайырбекке табыс етті. Қайырбек сөз Дихан Хамзабекұлы, сол Евразийский университетті солар зерттеп, омба дәптерді шығарды. Ал енді Қаржас ауылы неліктен ауыздағы Қаржас аталды, және бұл ауылда Қошке Кемеңгеров туды ма деген сұрақ туындайды. Өйткені Қошке Кемеңгеров өзінің омбы архивтеріндегі жазбасында омбы уезі Қаржас ауылы деп жазып кетеді. Бұл туралы алаштанушы ғалым Дихан Хамзабек 1992 жылы, яғни тәуелсіздіктен кейін Қошкенің туған жері Баян ауылы емес, омбы уезіндегі Қаржас деген деректерді келтіреді. Алайда бұл да Қошке Кемеңгеровтің туған жері емес, өйткені ауыздағы Қаржас бір кездері қазақтардың негізгі сауда-саттық орнына айналады. Содан ел арасында омбы аузында Қаржас бар, 10 тиынға жамбас бар деген сөз қалған екен. Міне ауыздағы Қаржас деп аталуының себебі осы. Кейін осыған байланысты патша үкіметі бұл жерде фабрика және басқа да зауыттар салу үшін қазақтарды тағы ақырындап ығыстырады. Міне осыдан кейін бұл жерде қоныстанған қазақтардың бір сыпырасы оңтүстікке 90 шақырымға, яғни омбының оңтүстігінен 90 шақырымға қоныс аударады. Ол жердегі Қайыңды шілік деп аталатын жер, қайыңдары қисық өскен әдемі жер болғаннан кейін ол жерді қисықтағы Қаржас деп атайды. Міне дәл осы жері 1896 жылы Қошке Кемеңгеров дәл осы қисықтағы Қаржаста өмірге келген екен. Яғни қисықтағы Қаржас осы омбы қаласынан қазір 90 шақырым жерде Одесская ауылына жақын, яғни Қазақстан территориясына жақын жерде орналасқан. Ауылдың мүлде жоғалып кетуін екінші дүниежүзілік соғыспен байланыстырады. Өйткені ауылда 100 шақты шамасында үй болған, бірақ екінші дүниежүзілік соғысқа осы ауылдан 90-нан астам ер адам аттанған. Біртіндеп ауылдың түтіні өшкен. Как говорят, Нижний Қаржас. Бұл ертістің жағасындағы ғой, иә? Мынау енді қазір Қаржастағы ең ескі үйлер осы ма? Это было до меня. Я не знаю, я просто говорю, как вот эти Нижний Қаржас, я знаю, что 53 или 57 года по домовой книжке вот эти дома поставлены. А вот то, что сверху, это было, это, наверное, до революции еще Қаржас стоял. Жалпы Қаржас екіге бөлінеді, төменгі және жоғарғы Қаржас болып. Қаржаста ескі көше атаулары сақталғанымен, бұл жердегі үйлердің көбісі 50-60 жылдары салынған деді ауыл тұрғындары.
Ертеде қазақ мектебі де болыпты, бірақ ол ғимарат қазір жоқ. Сонымен құрдас кейбір үйлердің барын апалар әңгіме барысында айтып қалды. Дегенмен оны ешкім көрсете алмады. Бірақ ең ескі ғимараттар болады деп көшені аралап жүріп, өзім біразын түсіріп алдым. 60 жылы біз қосылдық. 67 жылы үй салынды. 67 жылы мен первый балам, қызым. Вообще жеріміз мына Қаржас қой. Қаржаста енді өстік. Төрт класты бітіріп, 3-ші классқа бізді түсірді ғой. Маған қараңыз, апа, маған қараңыз камераға. Айта беріңіз. Айтыңыз, ішіңіздегінің бәрін айтыңыз. Сыртқа шығарыңыз. Бәрі ұмытылып қалады ғой, міне қазір ішінде көп шар өтір ғой. Соны айттыңыз, сол ұмытылмай тарих болып қалу керек. Ну, 4-й Тюкалинский. Полный. Қазір бар енді. Мына жағы, конечно, көшкөндері бар, нелері бар, но все равно бір ряд полностью. Мына жетай тұрған жақ полностью. Бұрынғы ескі, Бұрынғы үйлері. Сосын 3-й Тюкалинский енді там бірен саран, бір-екі үй қалды. Там больше жоқ. Сосын 2-й Тюкалинский мына полностью 50 домов. Бар, Да. И сосын мына бертін салған, мына 6-й Тюкалинский, мына 7-й Тюкалинский. 7-й Тюкалинский уже жоқ қой почти, там гараж стоит. Там же дальше продолжение был гараж. Бұрын, апа, андай, жаңа сіз айттыңыз, клуб болды дедіңіз. Ол клуб қай жерде орналасқан, қазір бар ма? Клубтан басқа бір мәдени кітапхана сияқты нәрселер болды ма бұрын? Ол мына школдарда болды, библиотека, школьные. А былай так не болған жоқ мынандай. Старый клуб, қазір благоустроенная квартира. Старый клуб. Орындар жоқ қазір, бәрінде благоустроение. Такой уже советский клуб. Уже это дорога, ателье, там было вот на 3-й Енисейской, тоже нету. Вот. Многоэтажек тех вообще, вот они только года 2-3 как появились. Был один Каржас, вот этих вот гаражей не было, вообще пустырь был. Были видны даже могилки мусульманов, мусульманское кладбище. У нас там знакомая жила, мы вместе работали на предприятии. Мы к ней в гости часто ходили, она приглашала на праздники. Вот эти Новос, Байрамы, короче. Когда в гости приходишь, чай бесподобный, хумус, все это было. Вы хумус попробовали, да, получается? Как теперь хумус? Мне понравилось. Всего доброго вам. Спасибо вам. А я даже баурсаки вот эти были у них, ну они, наверное, сейчас есть. Так что... Спасибо. Пожалуйста. Апашкалар Қаржастан қымыз ішкеміз дейді. Мынау Қаржастың маңындағы аялдама, бірақ Қаржас аялдамасы емес. Қаржас ауылын аралаған 3 күннің ішінде Жұпар апамен болған сұхбат ең ауыр болды. Апа әдемі әңгімелер айта отырып жылап қалады. Бұл менің де жүрегімнен өтті. Роза апайым картобын тазалауға кірісіп кетті. 80-ге жақындаған апа баласы екеуін өзі асырап отыр. Жүрегінде соншалық бір зіл бар. Сондықтан Жұпар апаның тағдыры мен Қаржастың өзге де тұрғындарын келесі серияда көрсетейін деп шештім. Бұл жолы біз аштық пен революциядан кейінгі Қаржастың тағдырын көрсеттік. Тағы репрессия құрбаны Ғабдолла, Әбілда Жұмановтар туралы айттық.
үш бірдей қаржастың қайда екеніне және атауларына тоқталдық. Ендеше ежелгі қазақ қонысы туралы фильм ұнаса, лайк басып, пікір жазып, бөлісіп, мені қолдап қойыңыздар. Бұл менің алда да тарихи контент жасауым үшін өте маңызды. Көп кетті қаржат. Кісілер де көп кетті. өзі де кетіп барады дейсіз ғой? И өзі де уже қаржат. Уже мало. И жителей мало, наших коренных уже мало, можно сказать. Адамның өмірі ол құндылық, өткен тарихымыз, ата-анамыздың жолы. Мен ана Қазақстаннан сол осындағы қазақтардың өткен тарихын жазып алу үшін арнайы келдім. Рахмет, конечно, еске алғандарыңа. Ой. Жүрегімнен мәңгі өшпейтін, жайлауы жасыл жайқалып жатыр, әйгілім Алатауынан. Гүліңде жайнап асырсап ойнап, еркелеп өскен ауылым. Өзің көлің тауың орманым, бәрі де менің арманым. Айналайын туған ауылым, осы әнді саған арнадым. Жайлауы жасыл жайқалып жатыр, әйгілі Алатауынан. Гүліңде жайнап асырса ойнап, еркелеп өскен қаржасым.